Областта 4 күн бойы қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өткізілді. 4 күннің ішінде жол жүру ережесін бұзуға қатысты 1000-ға жуық факты тіркелген. Оның 22-сінде жүргізуші көлігін мас күйде басқарған. 178 жағдайда адамдар қауіпсіздік белдігін тақпаған. 150-ден астамында жылдамдық асырылған. Жаяу жүргіншілер тарапынан 100-ден астам бұзушылық жасалған. Көп жағдайда тұрғындар белгіленбеген жерден немесе бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кеткен. Ағымдағы жылғы 7 айдың ішінде солтүстік қазақстан облысы аумағында 184 жол көлік оқиғасы тіркелді. Нәтижесінде 22 адам қайтыс болды және 266 адам әртүрлі жарақат алды. Сонымен қатар мас күйіндегі жүргізушілердің кінәсі бойынша облыс бойынша 14 жол көлік оқиғасы тіркелді. Нәтижесінде 4 адам қайтыс болды және 20 адам жарақаттанды. Тұрғындар жедел алдын алу шараларының жиі өткізілуі жол көлік апатын азайтуға ықпал етеді дейді. Бұндай акциялар негізі керек, көп керек акциямнан. Жақсы ғой, халыққа көмек қой. Жол қателікті кешірмейді. Полиция қызметкерлері жаяу жүргіншілерге де жүргізушілерге де жолда абай болу қажеттігін ескертеді. Ешқайда асығып аптықпай жол жүру ережелерін қатаң ұстану қажет. Сонда адам бағыт алған жеріне өзі де өзгеге де зақым келтірмей аман есен жетеді. Гүлден Сембаева облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.